Жамбыл облысы Жуал ауданында тұңғыш коворкинг орталығы ашылды. Рухани жаңғыру аясындағы бастама Нұр Отан партиясының Қазақстан кітапханалары жобасы аясында жүзеге асып отыр. Коворкинг орталығы жаңа термин. Жуалда ашылған орталықтан онлайн, офлайн форматында кездесулер, еркін пікір алмасу, дебат, семинар, тренингтер өткізеді. Шахмат, тоғызқұмалақ сияқты интеллекті дамытатын үстел ойындарын ойнайды. Бастаманың негізгі мақсаты жастарды кітап оқуға шақыру болғандықтан, мұнда 30 мыңға жуық кітап қоры бар электронды кітапхана жұмыс істейді. Жастарының ең көп шоғырланатын орнына айналдыру негізгі біздің мақсатымыз. Бұл сондай жастардың арасындағы жұмыстарды кеңінен ұйымдастыратын болады, әртүрлі форматтағы шаралар өткізілетін болады. Орталықта барлық санаттағы келушілерге жағдай жасалған, тіпті көзі әлсіз көретін мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған Луис Брайлдың алфавитінен құралған шағын кітапханасы бар. Осындай орның ашылғанына қуанған оқырманның бірі Әділет Дәулетов. Мен жиі келіп тұрам бұл кітапханаға. Себебі бұл жерде өте жоғары деңгейлі құралдар бар, интернет деген сияқты. Бұл жерде керекті материалдарымды жылдам жұмыс істейтін интернет арқылы кез келген өзіңе қажетті материалдарды алуға болады. Бұндай заманауи технологияларға бай кітапханалар бола берсе екен деген тілек ниетіміз бар. Кітапханаға келген әр оқырман өзіне қажетін тауып, бос уақытын тиімді өткізуге болады. Қарастырылған мүмкіндіктердің барлығын ақысыз қолдана аласыз. Аян Ермекұлы, Дина Әділбайқызы, жаңалықтар қызметі.